Қазақта көнеден көбес сөгілмей келе жатқан бір сөз бар. Көріп алған көріктіден, көрмей алған тек тартық дейміз. Мұның төркініне үңілсек, түп тұқияны қазақтың құдаласу дәстүріне барып тіреледі. Ал құдаласу дәстүрі қазақ қоғамындағы отбасылық институттың қайнар көзі, түпкі бастауы. Ғасырлар бойы ұлттық генофондымыздың қалыптасуына, шежіреміздің дұрыс түзілуіне, қан мен тек тазалығының сақталуына ықпал етті. Ал бүгінгі қоғам құдаласу мен атастыру деген дүниелерге қалай қарайды? Оның озығы мен тозығы қандай? Бұл сауалдарға бүгін жауап іздейміз армысыздар ағайын, ұлттық арнада қарекет мәдениет. Құда түсу ежелден келе жатқан дәстүр. Құдалықтың бірнеше түрлері бар. Бесіктегі нәрестелерді атастыру бесік құда деп аталған. Туыс болғысы келген дос жар адамдар балалы болмай жатып та құда болған. Құдалықтың бұл түрін бел құда деп атайды. Тіпті кейбіреулер алдын ала қалың малын төлеп қоятын болған. Оны қарғыбау деп атайды. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Биыл жастар жылы. Елбасымыз жастар жылын Астанада жариялады. Сондықтан бүгінгі хабарды жастардың сөзімен бастасам деп отырым. Біздің студияға Алина есімді қарындасымыз келіп отыр. Тақырыпқа байланысты Алинаның пікірін білсек алдымен. Алина, жасың нешеде? Менің жасым 21-де. Сен өзің осы құдаласу, атастыру деген дүниелерге қандай көз қарастасың? Мен өзім оңтүстіктің қызымын. Сондықтан бұл салт-дәстүрді білемін, құрметтеймін, бірақ мен қарсымын өзім. Адам өзінің жаңағы жарын өзі таңдап, өзі танып, өзі тұратын болғандықтан сол адаммен өзі таңдау керек деп ойлаймын. Бірақ сенің атаңан қарсы емес екен. Мен білуімше, сені жас күніңде бір жолдастарымен құдаласқан. Иә, солай ғой. Ондайлар да болған, құда түсіп келеміз дегендер де болған. Бірақ сен көнбей қойыпсың, иә? Неліктен? Жоқ, мен ондай бір бетпақтық танытып ондай болған жоқ. Мен бір күні жаңағы өзіме қызық болып мамамнан сұрадым. Егер ертең құда түсіп келсем, мен бересе аласыздар ма деп. Сосын әрине мамам айтты, егер ұнатсаң, егер қаласаң ғана солай болады деп. Егер қаламасаң, біз сен сол жігітті көрдің бе? Әрине көрдім, бірақ ол маған былай қатты ұнаған жоқ. Кәдімгідей бір бізде достықтан ары қарай бізде не болған жоқ. Біз қатты араласқан жоқ. Басқа сезім болған жоқ. Иә, біз қатты араласқан жоқ. Бірақ сенің енді атаның ол баланың ата-анасын таниды, өздерінің дос жекжаттар, иә? Соған тұрмысқа шыққаныңды қалады. Бірақ сен ол кісілердің сол қалауын орындамадың. Өйткені біздің отбасымызда ондайға біздің өз қалауымызды санасатын ата-анам. Сен құрбыларыңа айттың ба осындай жағдай бар? Мені бір атастырып қойған жігіт бар деп. Әрине айттым. Менің де ортам жаңағы араласатын адамдарым. Олардың бәрі бір шошып қабылдады ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Қандай ескішіл адамдар ата-анаң деп? Жоқ, ондай болған жоқ. Құрбыларының ешқайсысы жа құдаласу, атастыру, бесік құда болу жолымен тұрмысқа шыққанын қаламайсың, иә? Иә. Әркім өз теңін өзі табу керек. Иә. Жақсы, тапсаған керегар кейіпкеріміз бар, 70-ден асып кеткен, бірақ ол кісілер сол ата-ананың қалауымен үйленген. Сайранбай ата мен Сарапа, алдымен сол кісілер жайлы сюжет көріп алайық. Бәлкім сен ойыңнан өзгеріп боларсың. Сол бұрын енді сол баяғы уақыттарда, ол уақытта біз енді туылмаған уағымыз ғой, шалғында 5 жаста болу керек. Екі үй мал бағып, көрші жүреді, сыйласып жүреді, бір шағын шайды, бөлісіп ішіп жүреді. Сөйтіп жүргенде менің үлкен шешем айтады екен, сол кісі суға кеткен екен, сонда үлкен шешеміз жесір қапты, екі баласын жеткізіп, енді бір қыз ұзатсам арманым жоқ деп жүргенде, сол келінім екі қабат болса, туса мына құда болайық мыналармен. Ұл болса екеуі дос болсын дейді екен. Сөйтіп жүргенде мен қыз туып қаптым, қыз болып қаптым. Сонан кейін енді құда болайық деп қара қойды сойып, қанға қолдар матырып, алысып, берісіп, бұлар құда болыпты. Сөйтіп құда болып жүргенде ойнап енді өстік, кейін үлкейдік. Сол мына қыздың күйеудің не екенін ұқпаймыз, махаббаттың не екенін ұқпаймыз. Үйлендіреміз деді, үйлендірді, оқудан алып оқиын деп тұрған мен жоқ, әйтеуір беремін деді, беріп сол. Не айтасың? Осындай жағдайлар бар. Бақытты өмір сүріп жатыр қазір, немерелі, шөберелі.
Енді бұл кісілер бұрынғы заманның адамдары ғой, өткен ғасыр, 20-шы ғасырдың адамдары. Қазір заман басқа, бізде әр адамның, әр тұлғаның өзінің ойы бар. Мен әрине сыйлаймын, бірақ мен бұлай құдаласып бір шықпас едім кеуге. Жақсы, кейіпкерлердің өздерінің аузынан естейік. Шынымен ескі заманның адамдары ма, жоқ, жаңа заманның талабы ма? Сайранбай ата мен Сарапа келіп отыр студиямызға. Келіңіздер. Ой, бәрекелді. Сайранбай ата, жасыңыз нешеде қазір? 76-да. 76-да. Сарапаны қанша жасыңызда көрдіңіз? Екеуміздің әкемізден мал бағып бірге жүреді екен. Сол бірге жүріп, көңілдері жақын болып, өздері сол сыйласып, сонан кейін достықты қайтып ажырасамыз деп, ана құда болайық депті. Сол тумай тұрғанда. Сонан кейін ұл туса екеуміз, екеуміз дост қылайық, қыз бен бала болса үйлендірейік, құда болайық деп. Яғни осы тумай тұр бесікте де емес, құрсақта жатқан кезде басын сізге байлап берді. Неше жасында көрдіңіз енді? Сол бірге жүрдік бәрі. Көрші қатар көріп жүрдіңіз, иә? Өзіңіздің болашақ жарыңыз екенін біліп жүрдіңіз ба, сонда ойнап жүргенде бала болып? Енді қалдыңда үлкендер айтады, жауап жығыламыз. Сіздер енді 76-та дедіңіз бе? Бәрібір ол ескі заман емес, қазіргі бертіндегі заман ғой. Сіздердің кездегі... Бізде ескі заман болды ол кезде, Қытайда. Қытайда. Кинотеатр деген бар ма еді өз? Жоқ, ондай істеген. Жоқ па? Бұлай екеуіңіз саябаққа қыдырып, киноға бару деген дүниелер болды ма? Ондай жоқ. Жа, естіп қалдым, сіздер қанмен серттескенбіз, қара қойды сойғанбыз деп, кәдімгідей ырым жоралғыларын жасаған, иә? Алинаның әке шешесінде сондай болды ма, болған жоқ па? Ол кісілер құры ауызша ғана. Иә. Ауызша бір отырыстарда, ай, мен сенің қызыңды алайын, бер, құда болайық деген сияқты айта салды ғой, деймін, иә, ол кісілер. Иә, ауызбен ғана айта салған. Иә, ауызбен ғана. Бәлкім жаңағындай ырым жоралғы жасағанда сен аттап кетпес пе едің? Ол жағын білмедім, ондай болған жоқ әрине бізде. Ондай жағдайда көрер едік. Ойланар едің, иә. Сайранбай ата, сіздердің қосылуларыңыз бірақ кішкене қиындау болыпты. Сіз бой жеткен кезде Қазақстанға көшіп кетіп қапсыз да, ата Қытайда қалып қапты. Сон бір құдалық дәстүр бұзылды деген ба сол жерде? Бұзылғанда сол құда болып, жаңа қара қойының қанына қол матырып, құда болып бұлар сөйтіп араласады. Соның өзі 56 жыл менің әкем бұяққа өтетін болады. Мен ол кезде 9 жастамын. Сыласып сипасып, ол кісілер Қытайда қалады, атаның шалы, жаңа атамыз сол жақта қалады, біз бұяққа келеміз, міне Қарасазға келдік. Соның өзі 1 жылдан кейін, 2 жылдан кейін ба жаңа шалымның келді ғой енді Қытайдан. Нарынқолға. Сол келгенде менің әкем қуанып, ойбай құдам кепті деп шауып барып, құдасын тауып, қайтадан екеуі шығысып, құдаларын шақырып, соң қайтадан құдалықтар жалғасып, соныменен, сонымен... Неше жастарыңызда үйлендіңіздер енді? Жасымыз ол 16-ға толмады, 16-ға толмады деп паспорт бермеді ғой. 15-те, иә? Сіз неше дедіңіз? 19-20 мен 5 жас үлкен ғой шалым. Сіз енді бір 15 жаста енді қыздар ерте ер жетеді ғой, бір басқа жігіттерге ойыңыз болып, болмаса ой деген дәнеңін біз білмейміз. Ой болғанда біз Қытайдан келгенде мұның әкесі келді ғой бізге. Енді құдам кеп қапты. Сонан кейін келіп, қонақ болып, сонан кейін бір 5-6 айдан кейін қайта келдік. Мына жерде бойжеткен қыздарды алып қашып кетеді екен. Кім алып кетеді ма, келініңді алып бойжетіп қалды деп. Әкесінің өзі сонымен құдаласып қайтадан. Сонымен үйлендік. Сіздер жа әкешінің Қытайда да құда болысқан ғой. Құдаласқан, серттескен шешімдеріне ешқандай да қарсылық болған жоқ, ой да болған жоқ па? Үйлену туралы ойлағанымыз да жоқ, білгеніміз де жоқ. Үйлену дегенді білмейміз. Сол әке-шешелеріміз өздері шешті бәрін. Соның күні күзде, сентябрьде балалар оқыған кезде әкем, мен сені ұзатамын балам. Біз жақсылық көруімізге қыз ұзату деген үлкен не ол. Деді бермеді, сол сентябрьдің 15-інде үйлендірді. Өзі махаббат, махаббат деп жатамыз, өзі көп айтамыз. Соны қалай түсінесіздер енді? Махаббат, сақабат, оны ұқпадық, жаман болғамыз жоқ, бала шағамыз бар, махаббатында ұқпаймыз, сақабатында ұқпаймыз. Сыйластық бар араларыңызда, иә? Бәрекелді. Ертіспеген немереңіз бар? Немерем, шөберелеріміз бар. Кенже балам, кенже балам баласы ғой.
қыз. Баланы сан сұрамайды дейді енді. Сонда өсіп өніп өсіптер, жақсы. Өсіп өндік, шөбір өсейдік, жаман емес. Алина қыздарыңыздың сөзін естідіңіздер, әркім өз теңін өз табу керек дейді. Сіздер қалай ойлайсыздар? Қазіргі өздеріңіздің немерелеріңіз, ұлдарыңыз олардың тағдырына араласып жатсыздар ма? Жоқ әлде олар да Алина секілді өз теңін өз тауып жатыр ма? Біз өз теңін тапқанда енді біз өзіміз солай үйлендік, балалар өз теңін тауып, әкеп көрсетіп нетті, жарайды, болады, үйленіңдер дедік, үйледі. Төрт келінім бар, бәрі әйбат. Міне біреуі келіп отыр. Жек-жаттарым тіптен жақсы. Яғни балаларыңыздың ешқайсын атастырып, құдаласып? Атастырып берген жоқ, жалғыз бір қызымды. Менің әкем кенже інім бар еді. Соның әлгі келінің інісіне осылай-осылай құрыңғы қызыңды, мына бір қызыңды соған бер, жек жатпыз ғой деді. Сонымен қызым онда жұмыс істеп жүрген. Осылай-осылай деді, атаң қалай болады балам деген бір екі әйел келді. Осындай қызға сөйлесіп келді. Тұра тұр, мен балаларым айтайын деп, балаларым айтын бопты, жарайды деді, үйленді одан, ол да жаман болған жоқ. Жалпы қандай көзқарас ұстанасыздар? Қазіргі заманда осы құдаласу, атастыру, бесік құда болу қажет па? Енді балам ол біздің жағдайымызды қазір кім тыңдайды, біреу күледі, біреу бұлай дейді. Әсілінде құда болып, бірін-бірі танысып, араласып, әке-шешені үлкенді сыйлағандықтан ешқандай қор болмайды. Біз құр болғамыз жоқ, құдай сақтасын, денсаулығымызда жақсы, міне бәлен жасқа келдік, немере шөбере барып отырмыз мінекей. Одан ешқандай жоқ. Біздің ең үлкен баламыз бір көшеде өзіміздің көрші үйдің қызын алды. Бірімізді біріміз танимыз, сол айтқаннан ақ сол құдағы ісекті араласып, бірі сөйтіп үйлендіріп той жасады. Жақсы, біздің студиямызда Вахап Қадырханұлы ағамыз отыр. Вахап аға, жалпы құдаласудың өзі қанша түрі бар қазақта? Бір кезде мен осы қазақ энциклопедиясын сол шығаруға соған қатысқам. Сонда осының этнографиялық жақтарын мен басқардым. Сонда осы тұрмысты осы құдалық жөнінде бір талай зерттеп жүргізгенім бар болатын. Бір кезде бір тойда отырған отыр өзің сияқты бір тамада қазақта құдалық көп, оның 40 түрі бар, 45 түрі бар деді. Сосын шындығында сол 45 түрі бар ма деп санап едім, мен оған жеткізе алғам жоқ. Дегенмен 15-і бар екен қазақта. Енді ол құдалық деген ол керемет нәрсе ғой, енді біздің ұрпағымыздан ұрпағымызға жалғасатын нәрсе. Оны біз өзіміз ата-бабаларымыз ол құдалықты белқұда дейтұғын құдалықтан бастаған. Ол белқұда дейтұғын, ол әйел алмай тұрып депті, баласы болмай тұрып, екеуінде баласы белде тұрған уақытта құдаласып қояды. Мысалы, қозы көрпеш баян сұлу Қарабай мен Сарыбайдың құдалығын білесіздер ғой. Міне ол солар белқұда дейтін сол. Бірақ кейін Қарабай танып кетті, дағы Сарыбай өлгеннен кейін ол құдалық болмай қалды ғой. Сол қозы көрпеш баян сұлу жырын қарасақ 13-14 ғасырдан келе жатыр. Иә. Сонда бір құдалықтың төркіні бір бізде бір 7-8 ғасыр, 10 ғасырға кетіп қалады ғой деймін қазақта. Құдалықтың төркіні дейтін қазақ болып жаралғаннан бері бар. Тіпті түркі болып, адам болып жаралғаннан бері бір құдалық бар нәрсе. Ол неке дейтін нәрсе, ол адамзаттың өміріндегі ең қасиетті нәрсе, ол баяғыдан бар. Ал бірақ қазақтың тұрмысында ең алғашқысын көрдіңіз бе? Екі дос, тіпті біздің достығымызды жалғастыратын, ұрпағымыз жалғастыру үшін керек деп, жаңағы бел әйел алмай тұрып, үйленбей тұрып құдалық қоятын, бұны бел құда дейді. Одан кейінгі құдалық бесік құда дейді. Ол бесік құда дейді, оны тағы сол екі дос адам, таныс адам, жақсы адам, бір бірімен жақсы көретін, бесікке балалары бесікке түскен, бесікте жатқандықта атастырып қояды. Иә, оның да енді кейде жүзеге асатыны болады, аспайтыны болады, бірақ енді ол көрдіңіз бе, одан кейін құдалық тектік құда дейді, ол жаңағы таңдап жүріп, жаңағы аралап жүріп, текті адамдармен құдаласатын, бұл тектік құда дейді, көрдіңіз бе. Одан әрі қарай тағы жалғаса беретін құдалықтар бар. Мысалы жаңағы әлгі көрі болатын, қашқы болатын құдалықтары бар, оны сүйу құда дейді ғой. Иә, ол енді қазақтың тұрмысында. Қазіргі құдалық сол сүйу құда ма? Қазіргі құдалық, иә, қазіргі құдалық көрдіңіз. Ол кезінде ондай құдалықты да болған, бірақ ол өте сирек болатын. Онда көбінде ол ана сүйіспеншілік қашықтық емес, оны ұрпақтан ұрпақтың жалғасуы, жаңағы некенің бұзылмауы, нәсілдің жаңа бұзылмауынан барып туғандағы жаңа текті құда, текті жерге құда болу. Қазақта мақал бар.
көрі болған көріктіден таңда болған текті артық дейді. Көрі болған көріктіден жаңа сұлулығына қызығып, байлығына қызығып, тағы сұсына қысыққаннан көрі жаңа таңда болған текті артық дейді. Оның бәйгілмаған жүріктен белжуан бес артық дейтін мақалдар бар ғой. Сондайда құдалықтар болған. Рахмет. Одан кейін нәсілғұда дейді. Нәсілғұда дейді ол қазақтарда көп болмаған нәрсе ол мынау қарапайым халықты менсінбейтін ғой төрелер мен қожалар. Қара халыққа қызын қимай жаңағы біздің тегіміз бұзылады, біз нәсіліміз бұзылады деп өзінің бір-біріне жақында құда болу мәселелері болған. Енді былайша айтқан уақытта бұл да жаман емес шығар, бірақ бұл кейін нәсілдің бұзылуына, нәсілдің несіне апарып соғатын құдалықтардың үйлену мәселесін қазір көтереміз, жақсылап талқылаймыз осы тақырыпты. Енді одан көп, айта берсеңіз ол 15-ке барады. Оның барлығын бұл жерде таратып айтып жатуға уақыты жетпейтін шығар. Ал енді жалпы болған уақытта бұл неке мәселесі, құдалық мәселесі, адам болып жаралғаннан бері қарай бар нәрсе, бұл дінде де бар нәрсе, бұл салтта да бар нәрсе, бұл ең алдымен біздің тұрмысымыздың адамгершілік салтымен қалыптасқан нәрсе ғой. Жалпы сіздердің әке шешелеріңіз өзге балалардың бәрін осы жолмен үйлендірді ме? Үйлендірді. Атастырып, құдаласып. Құдаласып, көріп алды. Олардың өмірлері бәрі дұрыс болып түзіліп кетті, иә? Иә. Екеуіңіз бір араздасып қалған кезде, жаңа төркініме кетем дегендей, болмаса сол кезде жаңағы сіздің енеңіздің әрекеті қалай болды, атаңыз қалай басып айтты? Ондай жағдай болды ма? Жалпы шай дескен жоқсыздар ма? Онда біздің атамыздың шешесі болды, енеміз болды. Бізде онда енді мен үйленгенімізге қаншама жыл болды, онда әңгіме болған жоқ. Үлкен шешеміз басқарды, әжеміз. Бір басу айтатын кездер болды ма осы? Атамыз тек алтын адам болатын, енеміз де жақсы кісі болған. Ешқандай бізде ондай әңгіме болған жоқ. Әзіргілер бір қойысып, бір жерге келіспей, бүйтіп қалады ғой, жоқ. Міне, чалымыз отыр, бүйтіп көрмемш. Бірден келіп осы үйіне қашып барып, ондай болған жоқ. Оған мынаңда кісісіз қалаған жоқ, мен қайтып болмаймын. Әзір төрт келінім бар, төртеуінде де біреуі міне тұр, ондай әңгіме жоқ. Құдаларымыз бірімізді біріміз көрмесек, сағынысып көрсеміз. Атастырып қосылған тағы бір кейіпкерлеріміз бар. Олар енді сіздер ескі заманның адамымыз деп отырсыздар ғой. Ол кісілер жаңа заманның адамы. Жастары сол 35 пен 20-ның аралығында. Сол кісілер жайлы сюжет көріп алайық бірінші. Өмірлік жолдасымыздың папасы қайнатам, ең үлкен ағамның жан жолдасы, әрі Ауғандағы палчаны, сонымен семейінен жақсы дос болған, әке шешемен жақсы араласқан, сонымен 2009 жылы осындай қыз бар еді, сіздерде ұл бар еді, біз соны танысып, өздерін жастар көрсеңдер, өздерің шешіңдерің әрине, біз сіздерді мазаламаймыз, қосылып қалсын демейміз деп, сол жасты қызды көрсеткен өмірлік жолдасымдар көлді. 2009 жылы 7 март күні көрдім, құдай бұйырса. Сол күні көргеннен бастап көңілімнен шықты. Қазіргі таңда ешқандай Аллаға шексіз шүкір, өкінішім, ренішім жоқ. Өйткені әйелдің өмірін жас болсам да түсінем, әйелдің бақыты, келіннің бақыты жан-жарымен деп. Бала кезінде көретін, 4 жас пеген, 5 жас пеген қазіргі жолдасымдар болдым. Бірақ ол кезде қанша деген балалық. Бірақ қазір бойжеткен кезде көргенде әрине ерекше сезімде болдым. Құда түсіп, сырға салып, кәдімгі 18-19 ғасырда қазақ қыздарын қалай алып кетті, солай алып кетті үйден. Аз бұл! Адалдық, жеңге, саулық! Мақсат пен Нұргүл біздің студия сыртында күтіп отыр. Келіңіздер! Мәке жаңа сіздердің отбасылық тарих, жаңа махаббат тарихтарыңыз шет жағасын айттық. Өзіңіз бір толықтырып айтып беріңізші, қалай басталды, қалай болды? Толықтырып айтқанда, Аллаға шүкір, әке шешеміз жолдасының әке шешесін таныған, көріс біліс жердің елі болған екен. Балам үйлен дегенде өзінде қыз бар, соны көрсеңші деген екен көрген болатынбыз. Көңілімнен ұнатты, жақсы қызды қалдырма керек қой. Екі әкеңіз де Ауған соғысында болған ба? Екі әкеміз де менің ең үлкен ағам болған. Жаңа жолдасымның ең әкесі мен ең үлкен ағам Ауған ардагері.
екеу ауғанда қарулас дос болған. Ханды көйлегі жолдас дейсіз. Келгеннен кейін де дос болған. Достығы мына құдалыққа араласты мына. Құдаласқан кезде неше жаста болдыңыз? Мен 25 жасымда болдым. Оған дейін сіздің бір көздеп жүрген қыздар болмап па еді? Оған дейін көздеп жүрген қызым болған жоқ. Бірінші міндетім оқу, әскер міндетіміз, борышымыз өтеп, жұмысқа тұрып, енді аяқ қол жинағаннан кейін, Құдайға шүкір. Нұргүлді көрген кезде? Нұргүлді енді сырттай бала кезінен білетін ол кезде. Танисыз ғой, иә? Сыртта кішкентай бала кезінен, бірақ бойжеткен кезін көрмеген екен. Қандай көңіл күйде болдыңыз? Менің іздеген қызым осы ғой дедіңіз ба? Жоқ. Енді әрине ол жақсы қыз, жаңада әке-шешесінен белгілі ғой. Бір көргенде бала өзіме ісік көрінді. Жасырып несін айтамыз оны. Ісік көрінгеннен кейін жаңада өзім жеке кездесіп, бұл отырып әңгіме қылып, алдынан бір ауыз өтіп, қарсы болмаса екен деп. Әке-шешеміздің батасын алып, қыз ұзатып алған жарымыз осы Нұргүл. Ал Нұргүл, сізде қалай болды? Алина есімді әні сіңліңіз. Әркім өз жолын өзі табу керек, әке-шеше үлкендер араласпау керек деді. Мен Мәкеңмен танысқан кезде жасым 18 еді. Мен қазіргі сіңлімді дұрыс түсініп отырмын. Қазір 21-20 жасындағы менің сіңлілерімде араластырмауға тырысады. Әркім өзін тапсын деген зат. Мен де бір талғамсыз қалған жоқпын, Мәкең де бір талғамсыз қалған жоқ десе де бізге себепкер болды. Көріңіздер деп. Мен шын айтсам, кішкентай жас буын болсам да мен әке таңдадым. Өйткені қазір бір ыстық махаббаттың желісінде отбасын көшеден көріп те, отбасын құрып кетуі мүмкін, бірақтан да ары кетсе 2 жылға созылатын сияқты көрінеді ыстық жастық немен. Ал ананың махаббаты өткен жыл өткен сайын, ана ол жақсы әке болса, жақсы, неге жақсы жігіт болса, қолынан ұстап өміріңді тапсырмасқа деп сендім жас болсам да, сөйтіп әке таңдадым. Сіздер сонда әке мен үлкен кісілердің шешімінен аттай алмадыңыздар ма? Жоқ, бір көргенде бір-біріңізді жақсы көріп қалдыңыздар ма? Жоқ, енді ол шешімінен аттай алмағанда ол бізге жоқ басшал үйленесің деп міндет қойған жоқ әрине. Ұсыныс тастады, иә? Ұсыныс тастады. Көріңіздер, өздеріңіз қалауларыңыз. Біз жолдас адамбыз, ол біз не ойлаймыз, ренжімейміз. Өз жастар шешсін. Алдан біраз ұсыныс болған екен, сол өзің көңілінен шыққан екен. Бір қарағанда әп әжемне қыз болып көңілінен ұнатқан екен, алған жарым осы. Үйленгенге дейін неше рет кездестіңіздер? 2 рет кездестік. Мен өз басым айтатын, 2 рет кездестім. Ұзату тойымда 3-ші рет Мәкеңді көрдім. Бірақ мен 18 жаста болсам да 2-ші курс студент едім жоғары оқу орындарының. Әкем өте қазақы тәрбиені көрген, әскери тәртіпті көрсеткен. Сондықтан қазақы болмысым уже қалай айтсам болады, отбасы құруға дайын етті. Психологиялық тұрғыдан кезінде ата-бабамыз 6 жастан бастап жасауын жинап, психологиялық тұрғыдан баласының, қызының бөгде елдің адам екенін сендіріп қойған ғой. Сол сияқты мен де менің бақытым басқа елде екенін жас болсам да ата-анам ұғындырды да санама. Қазір қалай осындай көнбіс балалар бар деп сұрап жатады. Көнбіс бала болмайды. Көндіре алу керек та, жас кезінен баланың санасына егіп отыру керек та. Сенің қыз бала, сенің негізгі мақсатың, табиғатың ана болу керек. Одан кейін мықты болсаң, шын мықты болсаң, ішіңде отың бар бала болса, ана болып жүріп, дана келін боласың, содан жарып шығарсың бір жерді деп түсіндірген да. Сол. Сіздердің әке-шешелеріңіз белгілі деңгейде өздері жауапкершілік арқалады ғой, сіздердің бастарыңызды қосуда. Қазір отбасылық өмірде ол кісілер өздерін қалай ұстайды? Сіздердің жаңдай мына кісілерге қойған сұрақты сіздер қойыңызшы. Жалпы бір отбасылық бір кикілжің туып қалған кезде ол кісілер қалай, не дейді? Енді әрине отбасылық болғаннан кейін семейный жағдай болғаннан кейін болмайды емес, болады. Бірақ қанша дегенмен әке көрген адам, ана көрген адам білімді көрген. Мен өзім әкем 40 жыл мұғалім болған кісі, ұстаз болған. Жаңағы жолдасым айтпақшы, бала кезімнен тәрбиені дұрыс тәрбиелеп, өзімнің әкемнің тәрбиемнен ақылмен шешуге тырысқан адаммын. Енді әрине ол өмірлік жарым болып ұрсып жатса қайтып ұрсып жатқан пайдасы жоқ. Бір басу айтқан кездері бар ма? Басу айтқан жоқ. Ол жағдайға жеткізген жоқсыздар, иә? Жоқ, Құдай сақтасын. Бұл сұрап отқан себебім міне, қараңыздаршы. Екі азамат шешім қабылдады ұл қыздарын үйлендіруге. Олар белгілі деңгейде жаңа келінді де таңдап алды, күйеу баланы да таңдап алды. Енді олардың жаңағы бақытты отбасы болып кетуіне олар жауапкершілік арқалайды ғой. Осы ата-ананың осылай араласуы жаңа отбасылық бір беріктікті сақтайтын сияқты, Марат аға, қалай ойлайсыз? Отбасы
шағын мемлекет деп жатады ғой. Жаңадан үйленген жас жұбайлардың өзара қарым-қатынастарында, айналасындағылармен қарым-қатынасында ағаттықтар болса, оны ата-аналары дер кезінде байқап жөнге салып отыру керек. Ал бірақ ерлі-зайыптылардың кеше ғана үйленсе де, олар екеуінің арасындағы ішкі мәселелеріне басқаларды, ата-аналарын да, оның ішінде жігіттің әкешесі, оның ішінде жаңағы тұрмысқа шығып жатқан қыздың әкешесінің де араласуына жол бермеу керек. Өйткені жаңа түскен келіннің аузынан өзінің шешесіне жаңа төркінде соған айтқан бір титтей бір ағат ақпараттың өзі мына екі жақтың арасына үлкен сызат түсіріп жіберуі мүмкін. Сондықтан мына жұбайлық өмірдің ең үлкен заңы өз қотырын өздері қасиет дейді ғой қазақта. Ерлі-зайыпты екеуі ғана шешу керек. Екеуінің арасындағы кез келген мәселенің бәрін сыртқа жая беруге, айта беруге болмайды осындай. Мынандай бір жағдайлар болып тұрады негізі. Осы бір біздің таныстарымыздың арасында болды. Үйленді. Соң бір екі айға жетпей айырылысып кетті. Әке шешесімен сөйлескен кезде не болды дегенде, өздері үйленді, өздері орысты, сонымен екеуі ажырасып кетті. Бірге тұра алмаймыз деді. Біз араласқан жоқпыз дейді. Сол дұрыс па? Енді әлкім екеуін жастар ғой, енді кішкене бағытта жіберсе ары қарай отбасы болып кетеді. Әлбетте, бұл жерде екі жақтың арасында қарым-қатынастың барлығы үйленген қыз бен жігіттің ертеңгі тағдырының баянды болып кетуіне қызмет ету керек. Ата-ана жаңа балаларына бағыт сілтеу арқылы жөнге салып отыру керек. Сондықтан бұл жерде ата-аналардың жауапкершілігін мүлде алып тастауға болмайды. Оны тағы бір ескеретін нәрсе, үйленген жастар міндетті түрде ата-анасының батасын алу керек. Мына батасын алмаса, мен өзім тәжірибемнен білем, өмірде талай адамдарды, талай жұртпен араласып жүрміз, ата-анасының батасын алмаған жұбайлардың жұбайлық өмірлері өте ұзаққа бара бермейді. Тіпті тарихта да жаңа Қарабай мен Сарыбайды айтып отырмыз ғой. Сол жерде де олар ата-анасының батасын алмады ғой. Мысалы, аяғы қандай трагедиялық жағдайға соқтырып отыр. Сондықтан ата-ананың батасы, ата-ананың жылы лебізі, қамқорлығы ол әрқашан да керек. Құдияр аға, естуімше сізде ұлыңызға өзіңіздің жолдасыңыздың қызын алып бергесе, қалай болды бұл құдалық? Мектепте бірге оқыған класстасымның қызын келін қып түсіргенмін. 5-ші класс, балам 5-ші класс оқып жүрген кезде, келін 4-ші класс оқитын ауылда, өзіміздің туған ауыл. Сол ауылға барып, сырға тағып, қазақтың дәстүрімен құдандалы адамдар сияқты аралас құрлас болып, арамыз үзілген жоқ. Сол кезден бастап бір-біріңізді құда, құдағи деп атай бастады. Құда деп жолдастықтан құдалыққа алмасты да. Жастар қалай қабылдады сіздердің шешімді? Балаға жас кезінен бастап екі жақта сол дәстүрге қанық қазақ тәрбиемен өскен балдар ғой енді. Қарсылық болған жоқ. Содан мектеп бітіргеннен кейін ауылдың барлығы бірақ артын күтті. Бұлар қалай болады екен? Әңгімелер жүріп жатырды, естіп отырасың ғой енді. Қыз бітікті мектеп бітіргеннен кейін барып қайтадан сол құдалық жолмен алдық қой. 2006 жылы түсірдім. Құдайға шүкір, қазір үш немерем бар. Екеуі күнде маған рахмет айтып отырады. Мына осы тұрғыдағы бір ауыз пікір қосып жіберейін енді. Қазақтың құдалық, қазақтың дәстүрі, ұлттық дәстүр, бұл бір ұлттың, бір мемлекеттің қаншама жылдардан бері қалыптасқан өмір сүру үрдісі. Осы өмір сүру үрдісі қалыптасқан, екшелген, осыны бір ойда жоқта келіп төтеннен келіп бұзсаң, сол анаған қарсы төтеп бере алмайды ғой ол. Оның баянды болу керек, не қайбыл ғой. Қайсы баянды болу керек? Әрине мынау бұрынғы дәстүр баянды болу керек. Бұл өткені тарихи екшеуден өткен ғой. Өкінішке қарай кеңестік идеология осы біздің дәстүрімізге көлеңке түсірді. Ақындар да осыған көп септігін тигізді. Өткені барлық жыр, барлық өлең арнау қосылмай кеткен, арманда кеткен ғашығын арналады. Қашықтықтың өзінде қалқаман мамырдан бастап дейміз. Қосылама кетінге арналып отырады. Баянды болған махаббат туралы жыр өте кем. Әйел теңдігі көп жырланды. Болмаса Қыз Жібек пен Төлегеннің өзі де бұл әмеңгерлікке құрылған жыр ғой негізі. Сансызбай барып алып кетеді Қыз Жібекті, сол әлдеқандай қып отырған Қыз Жібегін Сансызбай әмеңгерлікпен алады.
жерде махаббат деген түсініктер жоқ. Қозы көрпеш баян сұлу жаңа айтып отыр. Атастырылған құдалық. Ал махаббат бұл отбасына негізделу керек. Оны ғашықтық кезде, құмарлық сезіммен мәңгілік өмірге бір шаңыраққа жаңа ұйтқы болатын сезімді өртеп жібереді, жастар өртеп жібереді. Ғашықтық өзінен төменге ғашық болмайды адам. Қол жетпейтін биік тұрған асылға ғашық болады. Асылға ғашық болған нәрсеге, қол жетпейтін нәрсеге ғашық болған нәрсе ол үстем тұрады, ұдайы үстем тұрады. Ал сол үстем тұрған нәрсеге келіп ертең үйленгеннен кейін оған сен билік айта алмайсың. Мына жаман әйел қайдан шығады деген мәселе, сол әйелдің билігі мына біздің ескі дәстүрдің системаны, жүйені бұзып жіберді, механизм бұзып жіберді. Сөйтіп ер адам өзінің отбасылық міндетінен ажырап қалды. Өйткені басында күш көзінде талант қалған ғой, ал қол жетпейсінде алақан жүріп аяғына жығылып жаңағы әсіреп түсірген ғой, қолына солай жеткізген ғой. Ал сіздер енді ғашықтық деп отырсыз ғой, сол адам бойындағы бір сезім ғой, сол балаларыңыздың сол сезіміне қиянат жасап алдық па дегендей бір ой болған жоқ па? Ақыл толысып күн өткен сайын өздері біліп отыр осы нәрсенің дұрыс екендігін. Бекерден бекер алғыс айтып жатқан жоқ қой, рахмет айтып жатқан жоқ қой. Бала кезде бәріміз де ғашық болдық. Жоқ, бір жауапкершілік, осы қалай болады екен деген алаңдаушылық болды ма? Ол басында болады. Басында алаңдаушылық. Қазір көңіліңіз жайланды, екеуі бақытты отбасы болып кеткен. Ал басқа балаларыңыз қалай үйленді? Ақылмандар көп қой енді. Сен балаңның екеуіңде осындай бір өздерің билеп төстедіңдер деп, сосын кейінгі олға жарайды, өзің үйлене ғой. 30-ға келді, әлі үйленген жоқ. Қайтып өзіме келді. Құдатсыңыз бір жерге дейді осы күні. Жолдасыңыз бар ма? Біреу құдатсыңыз дейді. Енді қызғарып жүрміз тағы да. Жаңа махаббат туралы айтылғаннан кейін бір ой келіп қалды. Жалпы махаббат дегеніміздің өзі жақсы көру сезімі ғой. Ал махаббатты жоспарлауға бола ма? Әрине болады. Өйткені әрбір жігіт жас, әрбір қыз өзінің қиялында болашақ жарының параметрлерін қалыптастырады. Оның жасы мынандай, білімі мынандай, дүниесі мынандай болу керек деген сияқты өзінің қиялында образ жасайды. Сол образына сәйкес келген адам тура келсе, сонда ол жаңағы сезім жарқ етіп алға шығады. Сондықтан бұл жерде жаңағы ғашықпын деп қосылып алып қыз бен жігіт әке-шешесіне айтып не айтпай, ал бірақ артынан бірнеше айдан кейін ажырасып кетіп жататын жағдай болды. Яғни бұл жерде некеде ол ата-ананың қатысуы және өзінің сезімінің бәрін сынақтан өткізу ол міндетті екен. Анаргүл ханым отыр. Анаргүл, сені осылай 5 жасыңда атастырып қойса, не істер едің сен? Қарсы болар едім әрине, өйткені мен өз атастыру дәстүріне қарсы адаммын. Сен де қарсысың ба? Енді мен ойымды өзімше жеткізейін. Негізі атастыру деген дәстүр бүгінгі біз салт-санадан, әдет-ғұрыптан алыстаған қазақтың алыстап бара жатырмыз, бірақ бүгінгі қоғамға салт-дәстүрді қалыптастыру керек шығар. Бірақ осы дәстүрдің озығы бар, тозығы бар демекші, мен атастыру дәстүрі тозығы жеткен дәстүр деп қалып айта аламын. Неге десеңіздер, мысалы осы жерде қазір тыңдап отырмын. Бәрі өзіміздің танысымыз, өзіміздің жеріміз, өзіміздің досымыз дейді. Мына жақта Маңғыстауда жатқан батыр жоқ па, Семейде жатқан ақын жоқ па, екі әулет екі жақтан екі бала бір-бірін ұнатып қосылып жатса, атастырылмаған жастың бәрі бақытсыз, бата алмай қалады деген әңгіме емес қой. Қазақ онсыз да өзінің жершілдігі дамып тұрған заманда атастыру керек емес деп ойлаймын, менің өз ойым. Және де түркімен еліне барған Төле би атамыздың жолда келе жатқанда Данагүл келіні күтіп тұрып, анау жерде бір батыр келе жатыр, ақын келе жатыр, жолын кеспейік деп атамызды өткізіп жіберіп, кейін Төле би атамыз сол Данагүлді келін қылып алғаны бар. Енді бұл атастыру. Енді сол атастырудың түпкілігінде тектілік деген жатыр. Осы атастырып көріп алсам, текті жерден қыз алам, көргенді жерден қыз алам деген. Ал тектілік сол әрбір қазіргі бүгінгінің Данагүлдері өзін қалай көрсету керек, қазақтың келіні болу үшін қайын жұртқа қалай жақсы судай батып, судай сіңіп балдай батып кету үшін не істеу керек деген бір сұрақ туындап отыр. Осы атастырудың астында тектілік деген дүние жатыр. Бүгінгі қазақ қызы ұзатылған кезде ашық-шашық киінбей, өзінің жаңағы ат тергеуді көрсетсе, бір ыдыс аяқтан ас ішіп, абысын татулығын көрсетсе, шарғы салу дәстүрін көрсетсе, бұл қыздың тектілігі емес пе? Бүгінгі жастардың ойы бар, өзіндік жолы бар, білімі бар, иманы бар. Төле би атамыз сияқты
әкенің жа балаға жар таңдауын сен қолдайсың ба? Қолдаймын, бірақ дегенмен атастырылмаған жастар... Қаршы болсың өзің қолдап отсың ғой. Атастырылмаған жастардың бақытсыз болып қалады дегеніне мен өзім қарсымын негізі. Сондай атастырылу керек дегенде өздеріңіздің тек жершілдік маңайында ғана айтып отырсыз да менің ойым. Тек көргеннен достан сіз мысалы атастырған кезде тек басқа жерден алмайсыз, өзіңіздің досыңыздан, жақын адамнан алсам дейсіздер, дұрыс па? Бірақ жақсы, қазіргі жастардың... Түсіндім ойыңыз, сіз арқамен Алтай, Жетісумен... Жермен ру араласса Маңыстау, деген ойым, yeah. Өзімдік ойым. Ондай құдалықта болған, ондай құдалықта болған. Төле би атамыздың жаңағы, сол бір керемет дәстүр жа, әкенің балаға, жа, келін таңдауы. Қазір сондай бар ма, жоқ па өзі? Өзіне бір келін іздеп жүрген адам бар ма өзі? Тақиялы періште фильмінен ғана көреміз. Сіздер іздейсіздер ма? Мен өзім бір ұл бір қыз өсіріп отырған анамын. Ал жаңа айтып отырмыз ғой замандасымыз. Қарсымын дейді, бірақ өзі қазақтың әдемі салт-дәстүрлерін мысалға келтіріп айтып жатыр. Мен ойлаймын, негізінде қазақтың салт-дәстүрі керемет, ескі құсқы деп айтуға болмайды. Біз өзіміз соны өмірге ендіре алмай отырмыз да. Мысалы, мен ана ретінде міндетті түрде қызыма айтып отыруым керек. Сенің басты міндетің жоғары оқу орнын бітіріп, ертеңгі күні үлкен қызметте жұмыс істеу емес. Сенің міндетің ең бірінші жақсы ана болу, жақсы келін болу. Сен міндетті түрде өзің барған жеріңе, ол жерде сәлем салама, салмайма, ол сенің шаруаң емес. Сенің міндетің ата-анаңды жақсы сыйлап, жарыңды жақсы сыйлап, сол жерде сәлеміңді салып, нағыз келін бола білу деп тәрбиелеуіміз керек. Ал, бірақ, мен сондай қыз тәрбиелейін, бірақ келін ертеңгі күні баратын жерде ұл өзінің жауапкершілігі болмаса, ер азаматты ата-анасы, сен ертеңгі күні шаңырақтың иесі сенсің, сол шаңырақты асырау міндеті сенің мойныңда деп тәрбиелеу керек та. Ал бізде сол тәрбие басымдылығы жойылып бара жатыр. Соның салдарынан бізде жаңағы матриархат емес бұл жерде. Бұл жерде біздер өзіміз ата-аналар кінәліміз. Одан жаңағы құдандаласу дегеннен қашудың қажеті жоқ. Мен мысалы өзім балама да қызыма да жақсы жар болғанын қалаймын. Мен мысалы қашпаймын. Ертеңгі күні мен әлі үйленген жоқ па ұлдарыңыз? Менің балам 17-де Санкт-Петербургта оқиды. Келін іздеп жүрсіз бе? Келін іздеймін әрине. Мен балама айттым, сен шет жақта жүрсің, бірақ та еш уақытта басқа ұлттың менің бір ғана талабым бар дедім ұлымның қызыма да. Бір ғана талабым, тек қана қазақтан аласың. Тек қана қазаққа тұрмысқа шығасың дедім. Енді бір пікір қоса кетсем бола ма? Ал құда түсінге, құдандаласуға мен қарсылығым жоқ. Өйткені мен балаларымның, ұлымның, қызымның ертеңгі күні ұрпағының текті болғанын қалаймын. Енді осы жерде мен айта кетейін, тектілік деген дүниені, дәстүрді көп айтып отырмыз. Гүлнар апайдың айтқан бүкіл өнегесін менің де анам бойыма сіңірген. Бірақ атастырып адамның маңдайына жазған, Алла жазады адамның маңдайына жарды, адам жазбайды, соны айтқым келеді. Қазіргі балаңыз жақсы білім алды, бірақ мен осы жердің қызын сіз атастырдыңыз, алмайын десеңіз, сіз осын күшпен алдыра алмайсыз ғой. Бұл жерде қазіргі уақытта мен ойлаймын, жаңа айтып отырған кезде жеңгелер жақсы жұмыс істеу керек сияқтышы. Өйткені бізде шын мәнісінде бір-бірін таба алмай жүрген жастар өте көп. Интернет дейміз, басқа дейміз, қорқады жастар. Саналы, ақылы бар қыз еш уақытта жігітке барып өзі жабыспайды. Ал жігіттер қорқақтайды. Сондықтан да мен ойлаймын, негізінде жеңгетайлардың жұмысын жақсарту керек. Жеңгетайлар көп қимылдау керек. Қыз бен жігітті жеңгетайлар таныстырып, содан кейін қыз бен жігіттің көңілі бір-біріне болып жатса, енді сіздің жеңгетайлығыңыз атастырудан бөлек, бөлек дүние ғой. Ол жеңгетай деген бөлек дүние. Құдандаласу деген де жақсы. Мен ойлаймын, онда да Анаргүл айтып отқан дүние, жалпы қисық ағаш деген дүние бар ғой. Мысалы, ағашты бетімен жіберсек, ол қалай болса солай өсіп кете береді. Егер оны талшыбық кезінен кесіп өңдесек, дұрыс өседі. Егер баланың миына, жа Гүлнар апайымыз сияқты қазақтан аласың, бізді таңдаған әулеттен аласың деген программаны орнататын болсақ, өскен кезде
ол соны орындайды. Қолдаймын, бірақ бел құда, бесік құда деген дүниелер баланың психологиялық өмір сүруіне кедергі әсерін тигізеді ғой. Мысалы, мен ата-анам осыған атастырып қойған, мен осы адамға баруым керек деп. Бірақ осы келе көңілі толмай қалса ше, мысалы, өмірде не жағдай бар ғой? Шариғат бойынша жарқын мысалы отыр ғой мына. Жоқ, мынау құда түсу механизмі екі жастың келісімінен тыс болмайды барлық уақытта. Ол бірінші балдардың келісімі болады, одан кейін барып жүзеге асады. Ал енді бесік құдада қазақта оның да жолын айтып қойған, шешесін көріп қызын ал деген. Ана қыз шешесінің тәрбиесін алып өседі, ана шешесі елге сыйлы, бұлардың қалауынан шыққандықтан ана қыз да сол шешесіндей болып өседі. Бұл жерде де көру системасы жүзеге асады, еден тыс, еркінен тыс ешнәрсе болмайды барлығы да. Өйткені жастардың бақытты баянды болып кетуін ата-ана бірінші міндеті ғой олардың. Сондықтан ол атастыру болсын, бел құда болсын, бесік құда болсын, қарсы құда болсын, бұлардың барлығы ұрпақтың қамы. Сондықтан бізге мынау керек, мынау керегі жоқ деп айтуға болмайды. Өмірдегі варианттар, нұсқалар деген өте көп. Сондықтан қазақтың дәстүрлерінің бәрі қымбат бізге. Біз Құдайға шүкір, солардың барлығы сақталынып келе жатыр. 5000 жылдан бері жалғасып келе жатыр. 5000 жылдық сүзгіден өтпеген әдет-ғұрыптарымызды қазір аяқ астынан жоққа шығарып, ой, анау екен, мынау екен деп оның бәрін сырып тастауға болмайды. Бұның бәрі ұрпақ қамы ғой. Сондықтан мына жастарға да, телекөрермендерге де осыны айтқымыз келеді. Бір өмірде бір қатып қалған үйленудің формуласы жоқ. Оның жаңағыдай түрлі варианттарының барлығы әдет-ғұрпымызға сиятын болса, оны қабылдау керек. Жаңа Вахап ағамыз айтты ғой. Құдалықтың жаңа бірнеше түрі бар. Қазіргі қолданылып жүргені көп қол. Екі жастың жаңа өздері таңдауы. Бір-бірін өздерін таңдауы. Жаңа сүйік құда дедіңіз бе? Сүйік құда. Бұл да бір дәстүр. Жаңа бесікті атастыруда бір тармағы, бәрі құдалықтың бір тармағы. Тек қана қазір көп белең алғаны жаңа сүйік құда. Мына дәстүрде ұмытып алып дегеніміз жоқ, ана деп айта алмаймыз. Өйткені бесік құда, жаңағында бел құда, атастыру деген ұмытылса жаңа қанша ғасыр ғой, 10 шақты ғасыр өтіп кетті, ұмытылатын еді. Бірақ әлі күнге біздің өмірімізде келіп, ол өміршең деген сөз, тек қана оған бір кішкене дем беру керек, кішкене ойланып қарау керек сияқты. Біз енді құдалық жайлы айтып жатырмыз ғой, бұның барлығы сол отбасының жаңа мығым болуы, екі жастың бақытты болуы ғой. Біздің арамызда Алматы қалалық Ахаш бөлімінің маманы отыр, Ләйла Айтжанова. Отау құрып отырған жастардың жалпы отбасылық жұбы қаншалықты берік? Ажырасу көп па, аз ба? Жігіттер сырттан, ғаламтордан бір қызбен танысады, ата-анасына келіп, мен осы қызды ұнаттым деп ата-анасына келіп таныстырады. Ата-анасы не істейді? Ата-анасы жаңағы бірден қыз жақтың ата-анасымен танысып, ақыл шай ары қарай. Сол жерде мен ойлаймын, ата-ана жігіт жағынан ол біріншіден мейрамхананы ойлайды. Қай жерде мейрамхана іздеймін, елден қалмайын, қанша қонақ шақырам, қанша әртіс шақырам. Бұл жерде біздің ата-ананың парызы екі жастың қосылғаннан кейінгі, екі жастың ары қарай қалай өмір сүріп кететініне ата-ана көңіл бөлмейді. Екі жас таныстырды ма, қыз жақтың ата-анасымен танысып, қыздың ата-анасы қай жерден, тегі қай жерден, соның бәрін білгені дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс. Мен айтып отқанда сол ата-ана өздері жаңағы таңдағаннан кейін бір жауапкершілік алады да, ата-ана араласу керек бұл жерде. Ата-ана араласпаған жағдайда екі жас екеуі тойға дайындалады. Тойдың қалай өтуін, қандай көлік, қандай киім. Біріншіден мен ойлаймын, ата-ана екі жастың ары қарай болашағы қалай, үй жағдайы, соның барлығын ойланса, екі жақпен келісіп отырып шешілсе, сонда барып қана мен ойлаймын, екі жас бақытты ғұмырлы болады деп. Яғни ата-ана екі жастың бақытты болуы үшін жасалатын бүкіл тіршілікке араласу керек, ал екі жасты ажырататын дүниеден араласпаған жағдайда шаңырақ шайқалып кетеді. Соған ал жаңа сұраққа жауап беріңізші, жалпы біздегі ажырасу деректері қанша? Ажырасу дерегі өте көп, 30-40%-ға дейін. Өйткені мен енді өзім 21 жыл... Құрғандардың 30-40% ажырасып. 21 жыл болды осы Алматы қалалық неке сарайында жұмыс жасап жатырмыз. Алдымызға қандай жастар келеді. Бірінші келген жастардың бәрі қызда, жігітте әдемі, сүйкімді, бірін-бірі құлай сүйіп, ғашық, махаббат. Бір жылдан кейін, екі жылдан кейін жүгіріп келеді, болмаса звондайды. Сіз үйлендірдіңіз, сіз ажырастырыңыз. Сол жерде мен ойлаймын, жаңағы күйеу жігіттің өмірге ұрпақ келсе де соған қарамай ажырасып жататынына мен сондай өзім қанжыла қараймын. Өйткені бұл жерде ата-ана көп араласу керек еді. Ата-ананың осы жерде
үлкен ролі болу керек деп ойлаймын. Екі жақтында, қыз жақтында, жігіт жақтында. Сонда барып қана отбасы шайқалмай бақытты ғұмыр сұрады деп ойлаймын. Өткен жолы президент жастар жылының ашылуында жастармен кездескенде айтты, тәуелсіздік алғалы 1.5 миллион неке тіркеліпті, соның үштен бірі деді ғой, ажырасып кеткен деді. Бұл енді үлкен проблема ғой. Не істеуіміз керек? Ол жастардың барлығы арасында Құдияр ағамыздар секілді бір ары кетсе 1-2% ғана құдаласу, атасу, бесік құда болумен үйленген шығар. Көбісі өздері таңдап үйленді ғой. Сіздер ұстанып отырған дүние. Жастар өз бақытын өзі табу керек дейді. Бірақ солардың үштен бірі ажырасып кетіп жатыр. Сонда жастар өздері қателесіп үйленіп жатыр ма? Отбасы болу үшін сен осындай болуың керек, ертеңгі күні сен отбасы боласың деп баланы жаңа ағалар айтпақшы, кішкентай күнінен миына құю керек қой. Біздің бәрімізге мысалы миымызға құйып өсірді ата-анамыз. Ертеңгі күні бір шаңыраққа барасың ба, болды, етің менікі, сүйегің сол жақтыкі, болды. Ажырасу деген біздің ата-анамыз мысалы қабылдамайтын. Сондай нәрсе болу керек та, ал қазір қалай? Аналар бітеді, ішіме сиған бала сыртыма да сияды дейді. Егер қыз баланың анасы сондай сөз айтып тұрса, әрине ол қорықпайды ертең қайтып келуден. Содан қорқу керек. Ажырасу деген ол сүйекке таңба деп қазіргі балаларға көп айту керек та, болмайды. Әсіресе шаңырақта бала болса, ер азаматтарымыздың тәрбиесін өте мықты қолға алу керек. Егер ер азамат мықты болған жағдайда оның таңдауы жоғары болатын болса, қызды да сол талапқа сай ата-ана тәрбиелеуге тырысады. Сондықтан да ер азаматтарымызды мықты етіп тәрбиелеп, қыздарымызды өте биязы тәрбиелі етіп, ертеңгі күні шаңырақ боласың, жоғары оқу орнын емес, сен бірінші шаңырағың туралы ойла дегенді басымды қойып айту керек. Бірақ өзіміздің ұлттық дәстүрімізге көңіліміз толмай, бұл ескіліктің қалдығау дегенде пікірлер бар. Ал біз соған неге оралуымыз керек, соны неге жандандыруымыз керек, оның мәні неде деген кезде, қазір шетел асып жатқан қыздарымыз өте көбейіп кетті. Бұл отбасының мәселесі деген өте күрделі, және біздің еліміз үшін өте маңызды ғой. Жаңағы үйленген жастардың үштен бірінің ажырасып кетуінің басты себебі бұл ұлдардың бойындағы жауапкершіліктің төмендігі, қыздардың бойындағы тұрмысқа бейімділіктің жоқтығы. Барған жерінде ол үй шаруасына бейім болу керек. А көп қыздар оған дайын болмайды. Ал ұлдар көбінесе мамасының баласы болады да, мына азамат ретінде тәрбиеге көрмей қалады. Бұл деген бұның салдары өте орасан. Студияда қонақ болып отырған қыз жігіттер бар. Осы тақырып жайлы не айтасыңдар? Ойларыңды білейікші. Есімі Темірлан болады. Темірлан? Иә. Темірлан, мысалы, сенің әкең саған бір жар таңдап берсе, Төле би атамыз сияқты. Сен дайынсың ба сол кісінің шешіміне? Егер де қыздың әке-шешесі тәрбиелі жақсы отбасынан шығатын болса, әкем соны қалап тұрса, яғни әрине қабылдауға болады. Болашақ жарың осы адам болады, осы адаммен қосылғанды қалаймыз, осы адаммен құдаласқанды қалаймыз деп. Бала ертең күні қызда жігітте ол оның тең басқа адам болуы мүмкін. Ол басқа адамды ұнатуы мүмкін, басқа адамды шын жақсы көруі мүмкін. Сол уақытта осыған тұрмысқа шығуың керек деген бағыт қоятын болса, қыз балаға ауыр тиеді. Қазір бір әлемдік проблемалардың біреуі адамның жалғыз бастылығы екен. Мына 20-шы ғасырға дейін әлемде жалғыз басты адамдар аз болыпты. Содан бері көбейіп келе жатыр. Мысалы, ақш халқының 28%-ы, ол санағанда 32 миллион 700 мың адам жалғыз басты екен. Қытайда да білесіздер қанша сүр бойдақ еркектердің барын. Ал бізде сол 3-4 миллионның төңірегінде жалғыз басты адамдар бар екен, және ол адам сан жыл санап, күн санап көбейіп келе жатыр. Сондықтан да біздің бүгінгі студияда осы мәселені көтергеніміз, осы мүмкін салт-дәстүрді жаңғыртсақ, құдаласудың түрлі жолдарын, бесік құда атастыру деген сияқты, соның бәрін жаңғыртсақ, осы бір үрдіске сәл де болсын тосқауыл бола ма деген ой ғой. Студияға келіп ой бөліскендеріңізге рахмет. Қайткенде де бір қарекет қылуымыз керек. Аман болыңыздар.